Тоғыз нәрсені тастаған адамға тоғыз нәрсе беріледі. Ханафи ғұламасы Абу Ләйс әс-Самарқанди былай дейді. Абдулланың ұлы Мұхаммед былай дейді. Бірінші, кім бөтен әйелдерге қараудан көзін сақтаса, оған тақуалық беріледі. Екінші, кім тәкаппарлануды тастаса, оған кішіпейілдік беріледі. Үшінші, кім көп сөйлеуді қойса, оған даналық беріледі. Төртінші, кім көп тамақ жеуді доғарса, оған ғибадаттың тәттілігі беріледі. Бесінші, кім әзілқойлықты тастаса, сұлулық беріледі. Алтыншы, кім күлкіні тастаса, оған ұлыға тән қасиет беріледі. Жетінші, кім біреудің дүниесіне көз салуды қойса, оған деген адамдардың сүйіспеншілігі беріледі. Сегізінші, кім біреудің айыбын тергіштеуді, біреуді аңдуды тастаса, оған өзінің айыбын дұрыстайтын қасиет беріледі. Тоғызыншы, кім Алла Тағаланың есім сипаттарына қатысты екі ойлықты тастаса, оған күмән мен екі жүзділіктен құтылу беріледі. Әбу Ләс әс-Самарқанди айтады, үш нәрсе жүректі қатайтады. Бірінші, таңырқаусыз күлкі, немесе бос күлкі. Екінші, ашықпай тамақ жеу. Үшінші, қажетсіз сөйлеу. Видеома лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.